Шымкентте тапа-тал түсе оқушылар атысты. Мектептер арасындағы төбелес күндізгі сағат 1:30 шамасында қаланың ортасында болған. Куәгерлердің айтуынша, оқушылар әуелі таспен атысып, артынша бір-біріне дәлдеп бірнеше мәрте оқты атқан. 20-30 шақты бала. Бірін арқасынан бір қуалап келе жатыр. Қолдарында абрез, біреуінде асау дем. Екі рет атты. Көз тура мына Сайрам мөлтек ауданының жолдың бойында. Ар жағындағы қарсыластар таспан ұрды. Бірін-бірін қолап, ақырында біреуімдерге пышақтады нерден. Ал пышақталған нөмір 65-ші мектеп гимназиясының 11-ші сынып оқушысы екен. Қолынан жарақат алған оған оқиға орнына жеткен полицейлер жедел жәрдем шақырды. Оның мұғалімдері балаға шаң жуытпайды. Сөздеріне сенсек, төбелесіп жатқандарды ажыратамын деп барған жасөспірімге әлдекімдер пышақ сілтеген. Ал тәртіп сақшыларын көре сала оқушылардың көбі ізін суытса, бірнешеуі полицияның қолына түсті. Бейресми ақпарат бойынша төбелес нөмірі 65-ші және 46-ші гимназия мен лицейдің жоғарғы сынып оқушыларының арасында болған.